Қос мойынды немесе қос саз домбыра. Бұл әлемдегі ең көне музыкалық аспаптардың бірі. Түп нұсқасы Ресейдің шығыс мұражайының қорында сақтаулы тұр. Ал Қызылорда облыстық музейіне оның көшірмесі қойылды. Ғалымдардың айтуынша, өткен ғасырдың 70-ші жылдары Хорезм экспедициясының олжасына айналған құнды жәдігер біздің заманымыздағы 4-ші ғасырмен мерзімделеді. Елімізге белгілі археолог Әзілхан Тәжекеев, ол кісі Ресей Федерациясының шығыс музейінде болып, арнайы зерттеу жұмыстарын жүргізіп, осы домбыраны қолдан, өзі қолдап жинаған болатын. Сөйтіп, үлкен жаңалық қып шығарды, бұл баба домбыра деген атқа ие үлкен құнды дүние. Бұл дүние Сыр елінде табылғандықтан, осы Сыр елінің музейінде, жалпы Қызылорда облысының айналасынан алатын облыстық музейде тұру керек деп шештік. Кезінде Моңғолиядан табылған шекті аспа біздің заманымыздағы 7-ші ғасырға жатқызылып, ата домбыра аталып кетсе, Сыр еліндегі қос мойынды аспаптың тарихы одан 3 ғасырда ерте екенін ескерген археологтар баба домбыра деуге толық негіз бар дейді. Және бұл туралы Әзілхан Тәжекеевтің ғылыми жарияланымына норвегиялық ғалымдар да қызығушылық білдіріп, өз зерттеулеріне қосқан. Бұл мақала жарияланғаннан кейін бұл жоғарғы рейтингде журналда жарияланды. Кеше 15 декабрь күні ізін шала Израильдің, Англияның газеттері бұл жайлы жан-жақты жазып атыр. Ол мақалалардан байқайтынымыз Сантынху обасындағы лираның атасы табылды. Соның түпкі нұсқалары шығып жатыр Қазақстан территориясынан 4000 шақырым қашықтықта деген сияқты таңғалыспен қазір бұқаралық ақпарат құралдары жазып жатыр. Бұл енді бір жағынан біздің жерімізде осылы табылған осы жәдігердің Еуропамен байланыс болғандығын сол кезде дәлелдей түсетін тағы бір деректердің бірі деп айтуға болады. Мұндай құнды жәдігерлеріміздің қатары алдағы уақытта тіпті көбеюі мүмкін. Өйткені Ресейдің ғылыми орталықтары мен мұражайларында кеңінен зерттеуді қажет ететін 700-ге жуық ағаш бұйымдардың бөлшектері бар екен.